Көкшетауда алғаш рет мұз айдыны салынып жатыр. Нысанның жалпы аумағы 2000 шаршы метр. Спорт кешені халыққа жыл бойы қызмет көрсетеді. Мұнда балғындар қыста спорт түрлері бойынша тегін жаттыға алады. Хоккей, мәнерлеп сырғанау сынды бірнеше үйірме ашылады. Мұз айдынның құрылысы жеке инвестиция есебінен жүргізіліп жатыр. Қазір жұмыстың 80% аяқталған. Нысан осы көктемде ел игілігіне беріледі деп жоспарланып отыр. Сейчас заканчивается уже отделочная работа. Қазір бізде әрлеу жұмыстар аяқталуда. Желдету құралдары орнатылып жатыр. Сонымен қатар спорт кешенде 5 киім ауыстыратын бөлме, медициналық орын мен жаттықтырушылар кабинеті бар. Ал келушілер үшін мұз айдынына қарама-қарса арнайы дәмхана ашылады.